тағут сөзінің мағынасы қандай? Бұл сөздің қазақ мемлекетінің атына таңылуы қаншалықты дұрыс? Тағут сөзі бұл Құранда бірінші жерде өткен. Негізгі мағынасы серік қосушылық, бұт мағыналарына келеді. Жалпы шариғаттағы терминологиялық егер мағынасына келетін болсақ, шариғат үкімдерін қолданудан, орындаудан, жүзеге асырудан, іске асырудан тиятын, тосқауыл болатын, кедергі келтіретін кез келген іс-әрекетті тағут деп айтамыз. Ол жеке адамның ісі болуы мүмкін, белгілі бір қауымның ісі болуы мүмкін, немесе бір саяси жүйенің ісінде тағутқа балауға болады. Ал бұл тағут мәселесін біздің қазіргі Қазақстанның саяси ұстанымына таңуға бола ма деген сұраққа келетін болсақ, әлбетте тағут ада күде бұл ұғым біздің мемлекетіміздің ұстанымына мүлде қарама-қайшы болып саналады. Неге? Қазақстан Республикасы 1992 жылы діни сенім бостандығы және діни бірлестіктер туралы заңды қабылдады. Осы заң бойынша біз діни сенім бостандығын паш еттік. Білесіздер, бұл заң бірнеше мәрте өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Қазақстандағы кейбір діни ахуалды біз тұтасымен дұрыс реттеу үшін 2011 жылы діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заң қабылдадық. Қазіргі уақытта Қазақстанда 2500-ден астам мешіт бар. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының құрамына енген және 400-ден астам намазхана, құлшылық орындары бар, ғибадатханалар. Барлығын қосқанда 3000-дай жалпы Қазақстанда құлшылық орындары болып саналады. Қазақстан Республикасында ислам дінінің құндылықтарын ұстануға ешқандай кедергі жоқ. Бізде білесіздер, өткен ғасырдың 30-шы жылдары Қожа молдаларды, дін ұстанған адамдарды қуғында болған, белгілі бір деңгейде дін адамдары мемлекет тарапынан қысым көріп, тіпті атылған, тірі қалғандар ит жеккенге айдалған, сол дәуірде, сол кезеңде бәлкім тағуттық жүйе деп айтуға болатын шығар. Ал дәл қазіргі кезеңде біз тағуттық жүйе деп айта алмаймыз. Өйткені ислам дінінің құндылықтарын ұстануға толығымен біздің мемлекетіміз рұқсат беріп отыр. Біздің мемлекетіміз әлбетте ата заңымызға зайырлы мемлекет. Зайырлы мемлекеттің заңдары халықтың негізінен бұл дүниедегі мәселелермен шұғылдануға бағытталған. Ал халық рухани мәселелермен, діни мәселелермен және ақыреттік мәселелермен шұғылдануды конституция бойынша адамдардың өзінің еркіне қалдырылған. Сенім бостандығы және аружан бостандығы мен қамтамасыз етеді ата заңымыз, соған кепіл болады. Сондықтан Қазақстан Республикасының ұстанымын тағуттық жүйе деп айтуға ешқандай негіз жоқ.